ең үздік осық және тиімді технологиялары. Бұл хабары 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысындар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін ойын ойнап, роботтың қолымен жұмыс істейміз. Енді Boston Dynamics-тің Spot атты иті жоғалған затыңызды тауып әкеп береді. Бұған жасанды қолы көмектеседі. Жақында компания өкілдері жаңартылған өнімдерін таныстырды. Арасында роботты ит те бар. Роботты иттің жаңа үлгісі тәулік бойы жұмыс істейді. Оның өздігінен қуат алатын мүмкіндігі бар. Негізгі жаңашылдық манипулятор, яғни реттеуші құралы. Boston Dynamics-тің тұтынушылары мұндай өзгерісті бұрыннан күткені. Жобаның жетілдірілуіне солардың өтініші себеп болыпты. Робот қолдың көмегімен спот автоматты және жартылай автоматты режимде заттарды орнынан қозғалтып, тасымалдай алады. Өндірістік мақсатта да қолданылады. Есікті өздігінен ашып, жабады. Компания Spot-тың әлеуетін Boston Dynamics-тің басқа да өнімдерімен бір қатарда таныстырды. Технологияларды қолдану мүмкіндігі артып келеді. Адамдарды қауіпті жағдайдан құтқарып, оларға барынша көмектесе алады. Пандемия кезінде де тиімділігі зор болды. Компания өкілдерінің айтуынша, Spot және сол тектес өзге де роботтарға көп ұзамай көпшіліктің көзі үйренеді. Және оларды қолдану күнделікті дағдыға айналады. Қазір бұларға көзіміз үйренбей жүрген шығар. Шамамен 5 жылдан кейін Spot-тың сізге қалай тамақ әкеп бергенін де байқамай қалуыңыз мүмкін. Керісінше соларға алаңдап отыратын жағдайға жетеміз. Spot роботы сатылымға өткен жылдың маусым айында шығарылған болатыны. Бағасы 74500 доллардан басталады. Жоба жетекшілері инновациялық өнімнің 400-дей данасы сатылғанын айтады. Тең жартысына Ford және BP компаниялары иелік еткен. Game Boy-дың нано үлгісі. Ойындарға арналған классикалық гаджет әдетте көлемі жағынан үлкен болып келеді. Қолданушылар осы қағиданы өзгертті. Яғни көлемін кішірейте алды. Енді Game Boy-ды өзіңізбен алып жүру әлде қайда ыңғайлы. Еске салайық, 2014 жылы Кевин Бейтс есімді мобильді ойын жанкүйері кредиттік карта көлеміне тең Тетристі шығарған болатын. Кейін сол өнер табысына патент алды. Ардубой нано. Жаңартылған ойын үлгісі осылай аталады. Биіктігі бар болғаны 2,5 сантиметр. 25 центтік монетаға сыйып кетеді. Үшті принтерде басылған үш бөлікті корпусында диагоналы 0,149 дюймді OLED дисплейі бар. Автономды жұмыс істейді. 25 миллиамперлік аккумулятор орнатылған. Сөйтіп 1 сағат алаңсыз ойнауға болады. Ардубой нано аппаратты жүйесінде шағын контроллер бар. Сол арқылы басқарылады. Құралдың бұл сынама үлгісі ғана. Арнайы топтама үшін шығарылған. Егер келешекте сұраныс артатын болса, жаппай өндірісі басталуы мүмкін. Шағын консольдің нано нұсқасы нарықты жаулай ма, жоқ па, оны уақыт көрсетеді. Көлікті виртуалды режимде жөндеу, қалай дейсіз ғой, оны қарағандылық шеберлер біледі. Жұмыс барысында цифрлық симуляторда қолданып келеді. Механиктерді оқытуда қашықтан жүргізіліп жатыр. Мұндай тәжірибе көлік құралын зақымдамауға көмектеседі. Виртуалды симулятордың мақсаты автокөлікті бұзылған кейіпте көрсетуі. Мұндай тәжірибені шын көлікпен жүзеге асыру қиындау. Ал Қарағандының индустриалды технологиялық колледжі ақылды қадамға барды. Студенттерді оқытуға темір тұлпардың цифрлық көшірмесін қолданады. Симуляторда электр сымдарына қатысты ақауды анықтап, жөндеуге болады. Қондырғылардың қалай жұмыс істейтінін байқаймыз. Автокөліктің қыр-сырын толық білетін боламыз. Әртүрлі өлшемдер жасап, тиісті қорытындыға келеміз. Студенттер техниканы жөндеген кезде шалыс әрекет, қате шешім қабылдамауға үйренеді. Тәжірибе жүзінде бәрі басқаша. Бұл жерде ол үшін барлық жағдай жасалған. Осымен ең өзекті әрі ең қызықты ақпараттарымыз тәмәм, бұл хай-тек бағдарламасы. Біздің жаңалықтарда күн сайын хабар 24 арнасынан көріп, ресми сайтымыздан оқи аласыздар. Келесі көріскенше.